Ағымдағы жылы Қарағанды облысы бойынша жол жөндеу жұмыстары үшін 33 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржыға аймақ бойынша жалпы көлемі 860 шақырым жол толық жөндеуден өтеді деп жоспарланып отыр. Осы бағыттағы жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысын облыс әкімі Ерлан Қошанов өз бақылауына алған. Аймақ басшысы алғашқы тексерісін Октябрь ауданында атқарылып жатқан жол құрылыстарынан бастады. Облыс әкімінің сапары Зелинский көшесінен басталды. Мұнда жөнделуі тиіс 6 шақырымға жуық жолдың 2 шақырымның негізгі жабыны дайын. Ендістен асфальт төсеу жұмыстары жүргізіледі. Тағы бір жөнделіп жатқан Луначарского көшесінің 50% толық аяқталған. Жөндеу жұмыстарының барысымен танысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов мердігер компаниялардың бас ауруына айналған сапа мәселесіне де айрықша назар аударды. Себеп өткен жылы ғана төселген сапасыз битумның салдары осы жолдардың тез бұзылуына әкелген еді. Бірақ жолдарды жөндеуді мойын алған Агродор компаниясының директоры Наталья Мальшучкина биылғы жылы жол сапасы жақсы болады деп сендірді. Бізге тиесілі аумақтың 50%-ан астамына асфальт төселіп болды. Қазір біздің жоспар әуелі жолдарды тез жөндеу. Себебі тротуармен уақыт жоғалтса, халыққа жүретін жер болмай қалады. Бәрі жоспарлы жүзеге асатын болса, тамыздың соңына дейін аяқтаймыз. Облыс әкімі Ерлан Қошанов 21-ші шағын ауданда жөнделіп жатқан 2 шақырым жолдың құрылысымен де танысты. Бұл аумақтағы жөндеу жұмыстарын Қарағанды жол құрылыс компаниясы жүргізіп жатқан болатын. Айта кетейік, дәл осы компанияның өткен жылғы теміржол вокзалы маңындағы жөндеген жолдар сыр беріп артынша қайтара тас жол төсеуге тура келген. Мұндай сапасыз жұмыстарды жүргізген мердігерлерді қара тізімге жіберу керек деген облыс әкімі сапаға назар аударуларын қатаң тапсырды. В прошлом году у нас было Ядево было и вокзал. Переделывали? Ядево не переделал. Вокзал переделывали? Вот я помню. Нет, в мае... В этом году не будем переделывать? Да нет. А зачем ты берешь таких болезней, которые в прошлом году? В следующий год опять пойдет шелушение или трещины, черный список. Аймақ басшысы әрі қарайғы сапары Майқұдықтағы атышулы 12-ші шағын ауданында жалғастырды. Ерлан Жақанұлы мұндағы жасалып жатқан жұмыстарға да көңілі толмайтындығын айтты. Облыс әкімінің сынына Армстрой компаниясы да ілікті. Қарағанды, Теміртау, Жезқазған қалаларындағы жол жөндеу жұмыстарын мойын алған аталмыш компанияға қатысты Ерлан Қошанов уақытында барлық кемшіліктерді түземесе тиісті шара қолданамыз деп кесіп айтты. Визуально, сейчас мы проехали, оно не там. Вопросы вызывает? Не принимайте, мы будем понимать. Качество такое вот, как в прошлом году. Майқұдықтағы жол құрылысы ақсап тұрғанымен аулаларды абаттандыру шаруалары тыңғылықты жүргізіліп жатыр. Тұрғын үй маңындағы жөндеу жұмыстарымен танысқан облыс әкіміне жергілікті тұрғындар да риза екендіктерін жеткізді. Потом через лес приехали, вчера я привезла, они говорят, Боже, может, ты тут будем переехала? Да. Я говорю, нет, 48 дом, 49 квартира. Они в шок, они с утра до вечера вот ходят, я говорю, даже лучше, чем остальные. Дегенмен аймақ басшы жылына 10 ауладан жөндеуді өте төмен көрсеткіште бағалады. Бір жылда 10 емес 100 ауланы жөндеуді ұсынған Ерлан Қошанов аздап шығындалсақ та қала үшін көркейіп, ел жағдайы да дұрысталып қалады деді. Ал Қарағанды облысы бойынша жөнделіп жатқан 127 аумақ 42 айына дейін толық аяқталуы тиіс. Сондай-ақ биыл алғашқы рет жөнделіп жатқан әр шақырым арнайы зертхана арқылы тексерілмек. Октябрь ауданындағы бүкіл жол жөндеу жұмыстары сонымен әлеуметтік нысандарды жөндеу жұмыстарының қалай жүріп жатқан барысымен таныстық. Жұмыс қарқынды жүріп жатыр, кестеге сәйкес, жоспарға сәйкес, сапасы жағынан да жақсы болып жатыр деп айтуға болады. Енді бұл тек қана осы Октябрь ауданында емес, бұл бүкіл Қарағанды қаласы бойынша, оны алғанда бүкіл облыс бойынша қазір осындай әр қалада осындай үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр, ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, қазір Қарағанды, Теміртау, Балқаш, Жезқазған, Сәтбаев қалаларында жол жөндеу қарқынды жүріп жатыр. Сондай-ақ облыстың маңызы бар бірқатар тас жолдарда толық жөндеуден өткізілмек. Өзінің іссапарын қорытындылаған облыс әкімі Ерлан Қошанов келесі аптада қаламыздағы Қазыбекке ауданындағы құрылыс жүргізіліп жатқан жолдарды аралайтындығын айтты. Жанайдар Мәккен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.